Ойна беремін. Айсерек! Жұмыртқа бар мекен көре салшы. Жақсы. Әке, жұмыртқа бар екен, алып келейін ба? Иә, ал біреу қойды. Біреуін жолда келетпін, аяғым шалынып құлатып алдым. Ал енді бұны дүкенге қалай апарамыз? Күнделікті апарып жүргеніміз 10 жұмыртқа, 400 теңге. Ал мұнда енді 360 теңге болып қалды ау. Тіпті кешегі алған қарызымыз да бар. Және алдағы 2 күнде демалысымыз бар. Оған бізге кем дегенде 3 нан алып қою керек. Себебі демалыс күндер біз наннан басқа не жейміз? Қайтеміз енді? Әпке, сен өйтіп ойындама. Сөйтіп өзіңнің басыңды көп қатыра берме. Менде 500 теңге бар. Мұны қайдан алып жүрсің? Мен бұны кеше көрші апайдың үйінен жұмыс істеп алдым. Қандай жұмыс істеп жүрсің? Мен ба, оның үйінде алборатың басып бердім. Егізі 1000 теңге болған, 500 теңгесін өзім телефонына құйдым. Жарайсың бауырым. Онда біз алдағы 2 күн болса, 3 нан алайық осы ақшаға. Үстіне 10 теңге қосып берсеңіз, тура келетін болады. Тоқтай тұр. Әлі біздің кешегі алған қарызымызды да төлеу керек еді ғой. Тоқтай тұр. 510 теңгеге ертеңгі күнге 3 нан алып келесің. Және де кешегі алған қарызымызды жабу керек. Әйтпесе кейін күнде дүкен шапай бізге ашуланып жүрсің. Ұмытпай бер. Әпке, онда мына жұмыртқалар бүгін апармасақ, одан да бұл жұмыртқалармен дәмді қылып тамақ істеп берсеңіз. Жасап берем, бауырым, жасап берем. Әпке, мен саған айттым ғой, байқалықта ешқашан кедейлік болмайды деп. Болмайды кедейлік, болмайды бауырым. Жолың болсын, енді қайтеміз. Осылай күн көргеннен басқа не істедіңіз? Жарайды әпке, онда мен әлі барып дүкеншіге барып алып келейін.